Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде ұлы дала жорығы бәйге марафонының екінші маусымы басталды. Әр өңірден жасақталған 20 команда ертең жолға шығады. Қазақ тарихында бұрын соңды болмаған сайысқа былтыр екі апта көлемінде дүйім жұрттың назар ауып, көпшілік қауым тақым қысқан еді. Әлем бойынша теңдес жоқ жорық халықтың сұрауымен биыл да жалғасын тапты. Азаматтар мен қазанаттар сыналатын жобада ұлытаулық көк бөрі командасы жеңіс тұғырынан көрінеміз деп бекініп отыр. Жерлестерінің ақпатасын алып Астанаға жолға шыққан еді. Ұлытаулық команда ұзақ жол алдындағы соңғы дайындығын пысықтап жатыр. Былтыр тәжірибенің аздығынан адам жетпей, шабандоздар сәйгүліктерін өздері баптап, кейін аттары жарамай жарыс жолынан шығып қалған еді. Бұл жолы шабандоздар құрамы жаңарып, 10 жүйрікке 5 атбегімен бапкер бекітілді. Осы балалар атқа мініп ұлытаудың намысын қорғайын дегеннен бері осыларға бас-көз болып, жөн сілтеп, жоба сілтеп. Біраз уақыт болды, атты жақсылап баптап жатты. Халықтың тілегімен, ниетімен аман есен барып қайтса жолымыз болып, сол жеңіспен оралсақ дейміз. Адам бәйгеге шыққанда атқа мінгенде жығылам демейді, жеңіспен оралам дейді. Дайындығына мен енді өте жақсы баға беремін. Балалардың да ниеті өте жақсы, тамаша. Сол аттарын сылап, сипап, күнделікті тұяғына, басына, көзіне дейін қарап, сондай күтім жасады. Бір қызығы, былтыр көпшілік командаға жеңіс әкеледі деген арабтың асыл тұқымды аттары ұзақ жолдың алғашқы күндері ақ сүрінген еді. Осы жолы Ұлытау командасының құрамы тек қазақтың қарабайыр жылқыларынан жасақталды. Биылдыққа енді Алла қаласа ұтамыз ба деген екінші рет өтуде. Жалпы шабандоздар 12 қалғандары жаңадан әкелген аттар бәрі өзіміз таңдалып. Жарыс талабы қатаң, ереже өзгермеген. Биыл жол сапары 100 шақырымға ұзарды. Осылайша қатысушылар жалпы 1300 шақырымды еңсеруі тиіс. 20 өңірдің намысын қорғайтын 100 шабандоз бен 200 ат үшін жорық Астанадан басталады. 14 күнде 6 облыс, 12 аудан, 52 елді мекенді басып өтеді. Бәйге марафон жеңімпаздары рухани астанамыз Түркістан қаласында марапатталады. Белгіленген қашықтықта аз уақытта жүріп өткен команда 30 миллион теңгені еншілейді. Жалпы жүлде қоры 65 миллион теңге. Жеңістен үмітті ұлытаулық көкбөрілер ақсақалдардың ақпатасын алып ұзақ жолға аттанды. Айзада Оразхан, Нұрлан Бақыт, Жібек жолы, Ұлытау.